Қауіпсіздік техникасы деген бұл ең бірінші адам өмірі мен үшін. Жұмысқа келген жағдайда қауіпсіздік ережесін сақтап, қауіпсіздік ережесін нарушение жасамау. Техникалық ережелерді сақтау, техникалық шаралардың толыққанды орындалуы және орындалған жағдайда соны сақтау, қорғаныс құралдарын пайдалану және оларсыз жұмыс жасамау. Ондай жағдай болып көрген жоқ, болмасын деп тілеймін өзіме. Жоқ, ондай жағдай болған жоқ. Өз басымда қауіпсіздік техникасын сақтамау болған жоқ, қай кезде де қауіпсіздік техникасын сақтап жұмыс жасап келеміз. Ондай болған жоқ, болмағанын да қалаймын өзім. Аман есен жұмысқа келдік, аман есен үйге қайту. Өз-өзіңе қорған болу ең бірінші. Аман есен үйіме, бала шағама қосылу. Ең бірінші еске түсетіні ол электр энергиясымен жұмыс жасағандықтан УВН указатель высокого напряжения, жоғары кернеулік көрсеткіш және УНН төмен кернеулік көрсеткіш және жерлендіру.